Assalamu alaikum ardaqtağan efirde siz ne deysiz bağdarlaması. Bugünkü taqırımız qoğam qaupsizdigi qorqaw alasının organlarına degen senim. Endi bugünkü qonaqtarımızbin tanıs bolıñızdar. Memleketlik sıylıktıñ iyegeri Aqışta Baktigereva apamızda tanımaytın adam joq şıgar. Endi bugün apamız xabarımızğa yaqın äri Batıs Qazaqstan oblıstıq polisiya departamenti janında konsultativtik kengestiñ müşesi retinde qatısıp otır. Клара Куанышқалиева, Урал қалалық полиция басқармасы ардагерлер кеңесінің төрайымы. Оралтан Самарқанов, сала ардагері, ұзақ жыл құқық қорғау органдарында еңбек еткен жан. Және Әлия Салиева, облыстық мәслихаттың депутаты, қоғам белсендісі. Қош келдіңіздер тағы да. Енді кеше қаңтардағы қанды оқиғалар жөнінде бәріміз білеміз, көрдік, естідік. Енді осыдан қандай тағылым аламыз? Сол жайында әңгіме өрбітсек. Енді алғашқы сөз кезегін Ақштаупа өзіңізге берсек. Биылғы жылымызды қиындау бастадық. Демаламыз бірнеше күн деп, жаңа жыл келді деп отырғанда осындай қаралы қаңтар деген тарихқа бет жаздық. Бұл жерде күтпеген оқиға болды. Әрине. Қоғамның осыған келе жатқаны біздер үшін жаңалық емес, шынымды айтсам. Қымбатшылық, жұмыссыздық, балалардың орнықпауы, әртүрлі жайлар қоғамда айтылып жүрді. Көшіре түзелер, тыныштық керек. Бәрімен салыстырып қарағанда біздің Қазақстан бір бейбіт жолмен тыныштанып келе жатыр, аспан ашық. Ел тыныш, шыдай тұрайық, шыдай тұрайық. Шыдам, төзім деген бір, сабыр деген ұлтымызға біздің жазылған қазаққа бар ғой. Бір өзгерісі болар, бір жағдайы болар. Әлі де күтейік деп өзіміз сабырға шақырып жүрдік. Өзіміз де соған күтіп жүрдік, алданып жүрдік. Бір жақсылық болады ғой деп. Міне, бірақ олай болмай, қаралы қаңтар жасап алдық. Бұл біз үшін үлкен сын болды. Егемендігімізге қатер төнді. Бүкіл әлем алдында япырай, мынау ұлы даланың қазақ деген ұлты бар екен, басы бірікпейді екен, жастар бағынбайды екен, үлкені қайды екен, мынау қандай нәрсе деп бізге таң қалды. Біз оған арландық, намыстандық қолымыздан не келеді? Сонымен осындай жайды бастан кештік. Бұл жерде әр түрлі пікір жүріп жатыр, оны қазір бәрі сауатты тыңдап отыр, естіп отыр. Бәрібір аяғын күтуге керек. Алдын ала алып қашпа сөзден ештеңе шықпайды. Аузымызға келгенде айта бергеннен ештеңе болмайды. Әр ғасырдың өзінің бір қасіреті, әр ғасырдың өзінің бір рахаты, әр ғасырдың өзінің қателігі бар, оны біз тарихтан білеміз. Қай қоғамды құрыс болса да оның барлығы оңай жолмен келмегенін де білеміз. Түрлі жайлардың өткенін білеміз. Ал енді мен осының ішінде қазір бәріне қорытынды жасайтын уақыт емес, әлі күтеміз. Мен мына құқық қорғау орындағы жастардың қазір қасірет шеккеніне араша түскім келеді. Өйткені кімдер бұлар? Құқық қорғап жүрген, пагон таққан кімдер? Бұл біздің балаларымыз. Мен ана ретінде өз баламның басы кесілгенін қалайын бекен. Мен ана ретінде өз баламның оқышқанын қалайын бекен. Ал бұларды қазір оғатты деп кінәлайды. Оғатуға мәжбүрледі. Ал егер осы полиция болмаса, бізді мына күнделікті өмірде кім қорғап отыр? Суға кетіп атсақ, полицияға жүгіреміз. Отқа түсіп атсақ, полицияға жүгіреміз. Бірден қатер төнсе, полицияға жүгіреміз. Бір нәрсеміз жоғалса, полицияға тауып бердейміз. Сол полиция біздің баламыз ғой. Мен ана ретінде жаныма шейді. Өзімнің ағамның баласын пышақ алып төбелескен бұзақылар өлтіріп кетті Алматыда. Жоғарғы милиция мектебін бітіріп отқан мөлдіреген бауырымды өлтіріп кетті. Не істей алдым? Ал қазір айтып жатыр, бір жақты біреулер айтады. Бейбіт шеруге оғатты.
Ау, бийбит чыру болса, олардын колунда неге балта болот, неге мылтык болот, неге олардын колунда кысыратын кару болот? Бийбит чыру турду го эле жаң өзүндө. Бийбит чыру шапкын жасаган жок. Ал эндеше бийбит чыру болгон жок, анын ичинде шын мааниде арандатуучу бузакы болот. Шын мааниде терроризм болот. Неге кыйратты? Неге анау акиматтарды кыйратты? Енді оған оғатпағанда қайтет, екі сарбаздың басын домалатып, кесіп тастағаннан кейін оғатылды ғой. Ал енді бейбітке оғатып атқан кім екенін де қасында тұрған жоқпыз ғой. Бәлкім сол террористер шығар әдейі арандату үшін. Біздің егемендігімізге қол сұқты ғой. Бізді мына тасалқан қылып, үкіметімізді құлатуға келе жатты ғой. Енді сонда қайтет. Ал мен айтар едім, біздің бүгінгі полицияны менімше күшейту керек. Мен осыдан 25 жыл бұрын Американың кәдімгі бейбіт пляжында жүрген полицияны көрдім. Бүтін қарулары бойында рация керек пе, жағағы қазір ғана бізде келген әлгі құлаққа салып қоятын алыстан хабар алатын керек пе, пистолет керек пе, керемет машина, мықты машина. Ал біздің балаларымыз милициядағы Жигули менен ұрынығып жете алмайды. Бұлардың қазір әлгі пәтер алатын кезегі де жоқ екен. Олардың қазір қаралатын поликлиникасы да жоқ екен. Енді бір-екеуі тәртіп болса, біз барамызда полицияға ал келіп жармасамыз. Бұл оңбағандар, ай бұл біздің балалар ғой ант берген. Елімді қорғайым, жерімді қорғайым, осы тыныштығын қорғайым, елімнің, халқымның тыныш ұйықтап тұрғанын қорғайым деп жүргендер ғой. Ал оған жаңағы наркоман да қожа, былай команда береді, былай айтады. Ол мен мысалы айтып отырмын ғой, қайталайын, мен ана ретінде өздері таңдап осы елімді қорғайын деп барған полицияның осынша жаңағы осынша қасірет шегіп отқанына жаным ашиды. Ал жаңағы өткен уақиғаның бәрін мен ойлаймын, заң менен бәрін орнына қойып жаңағы террористін де көрсетуге керек халыққа, батырымызды да көрсетуге керек халыққа. Және кім арандатты, оны да тауып көрсету керек халыққа. Қазір біздің құқық қорғау органы жұмыс істемесе, ана қолда кеткен мыңдаған мылтық бір күн атылады ғой сізбен бізге. Енді оны кім қорғайды, енді оны кім іздейді? Әр үйде солар іздеп жүр, өзінің басын тігіп. Ал келе жатқанда оның өзін атады. Міне соған басын тігіп жүрген мына иығында пагоны бар балаларымызды менімше қорғау керек. Оларды жаңағы жамандай беруге өз басым келіспеймін. Өйткені мен анамын, ол менің балаларым. Ал бейбіт жүруге шықтың екен, ондай арандатпа. Ендеше әркім өз жазасын заң түрінде алу керек. Бейбіт адам қарумен шықпайды көшеге. Рахмет. Құрсамытқызы, өз ойыңызды айта өтіңіз. Енді әлгінде айтылып кетті. Полиция қызметкерлері ең бірінші заңға бағынады, заңды қорғайды. Мына шеруге шыққан халық қолдарына қару алып, бүлікке шықпаса полиция оларға қарсы күш қолданбайды. Бұлай да біздің Батыс Қазақстанда күш қолданылған жоқ. Усиление болды. Адам баласы құрттай жаны қиналса, құрттай бір қауіп бастарына төнсе, ең бірінші жүгінетіндері полиция адамдарын шақырады. Полиция адамдары күндемейді, түндемейді. Кешегі қаралы қаңтарда олар тіпті 10 күндеп, 2-3 апталап үйлерін көрмей, семьяларын көрмей, жұмыс орында жұмыста жүріп өткізді уақыттарын. Олар жаны жоқ адамдардай болды. Не тамаққа барған жоқ, не жуынған жоқ, сол үйлеріне кетпестен усиление деп күшейтілген жұмыспенен сол жұмыста жүрді. Олардың ең бірінші міндеттері осы халықты қорғау. Сол халықты қорғады. Ол халықтың көзқарасы, пікірлерін білмесе де ол халықты қорғады.
Енді халықтың арасында дұрысы да бар, дұрыс емесі де бар. Біреулері бейбітшілік шеруге шықса, арасында оның қандай адамдар жүргенін білмейді. Басқа біреулері қара пікірменен арасына кіріп жүреді. Сосын өтірік полицияда қызметкерлері бүйтіп атыр, сүйтіп атыр, сабап атыр, бұрап машинаға салып атыр деп өтірік айтып жүргізеді. Сол қауесет әңгіме шығады сонда. Бұлар полицияның киімін де киді ғой. Иә, сондай қауесет, иә, өтірік әңгіме шығады. Ол жаңа неде телефонмен жүздеде жүріп атыр ондай әңгімелер. Ол жаңағы өтірік өсек, сол өтірік өсектен басталған ар жағындағы әңгіме уақытында қойғызбаса, уақытында айтпаса, ол күшейіп кетеді. Енді жаңа комендантский час болды ғой. Сол комендантский час жаңағы біздің полиция сотрудниктарының үлкен бастығынан бастап, генералдың өзі, Мақсұтхан Нұғмановичтің өзі осы қала коменданты болып тағайындалып, күні-түні жұмыста болды. Замдары халықтың арасында көшеде жүрді. Біреуі кабинетте отырып жасырынып, я болмаса үйлерінде жасырынып отырып жұмысқа кіріскен жоқ. Бәрі халықтың арасында болды. Халықпен бірге жұмыс істеді. Енді комендантский час уақытында бұл заң бойынша 10-нан кейін, 11-ден кейін шықпау керек болды ма? Оған бағынбағандар кісілер болды. Жай адамдар өзі бағынбады. Ішіп кетір, қонақтан кетір, бағынбайды жаңа. Оның қандай адам екен қайдан білесің? Ішіп жатқан адам ләпіріп сөйлейді. Осыны тек қана күшпен, жаймен айтып түсіндіріп, жаңағы әуелі пікірін біліп алады, көзқарасын біліп алады. Сосын жаңағы әкімшілік протоколменен жазасын алып жіберіледі. Енді не болғанда да осы адамның қорғанышы полиция сотрудниктері. Оның бүгінгі күні әлі жаңа жұмыста не комплект болып атыр. Көп жұрт балаларын жібермейді полицияға. Онысы мен ойлаймын дұрыс емес. Неге? Полиция қызметкері ең бірінші ол ант алғанда, ант бергеннен кейін сол антына берік болады. Мен енді председатель болғасын жерде сол бүлік болған уақытта өте көп телефонный звонок алдым. Жаңағы сотрудниктардан жас пенсияға тек кеткен 50, 55, 60-тың, 20 мен 60-тың ортасындағы жігіттер обалдарына керек бәрі звондады. 40-50 звонок мен список жазып қойдым. Айтыңыз бастықтарға керек болса біз күні бүгін шығып жұмысқа қайтан кірісеміз. Біз уақытында ант бердік. Сол антымызға берікпіз. Пенсияға кетсек те бүгін шығып халықты қорғауға, көмектесуге бармыз деп сөйтіп звондаған жігіттер өте көп болды. Мен де көптен көп рахмет оларға. Жаңа антына берік қай уақытта да, тіпті зейнеткерлікке шықса да, сол жаңа бірінші халық қорғауға әзір тұрғандарын білдіріп жатырды. Ал сондықтан полиция қызметкерлерінің арасын күшейту керек. Ол енді жоғарыдағы басшылардан бірінші нетеді. Бұл ел деңгейінде қолға алынады. Иә, неге десең, олардың зарплаттарын көбейту керек. Оларды қандай айтқанмен олар адам баласы ғой. Адам баласы болғасын жерде олардың тәжірибесін тек қана нығайта бермей, олардың жағдайын да ойластыру керек, көру керек. Сонда полиция қызметкерлерінің арасы көбейеді. Білімді балалармен, білімді жастармен көбейеді. Қазір енді кішкене некомплект болып атқаны өте көп. Жаңағы білімсіз, жұмысқа орналаса алмай қалған уақытында сондай адамдар кіріп кетіп кішкене түскен болар авторитеті. Но болашақта бұл адам қорғайтын құқық орны болғасын жерде бұлардың орны биік болу керек. Заң болғасын жерде заңды сыйлау керек. Заңға бәрі де бағыну керек. Әрбір адам шеруге шыққан болсын, былай адам болсын, заңға бағынып жүру керек. Заңға бағынса, қате болмайды. Қауіп келмейді ешкімнің басына. Түсінікті.
Әлі өтіміз қысы, өзіңіз осы салада еңбектен жүрсін, қоғамдық белсенді жұмыс жасапты жүрсіз, әлі тікелей айналыстыңыз осы шаруамен. Осы жайында не айтасыз? Иә, рахмет, Рауан. Мен жаңа алдын айтып кеткен балаларым жақсы айтып кетті. Бірақ болғаны болды. Оны дейтін өзі біз көзімізден көрдік, мына қаңтар айынан бастап. Ол дейтін енді сонда жағдайлар болғанда кемшілікті көріне бастайды. Я сосын керегі сондай маңызы мына полицияның жұмысы басқалардың әлгі там қана полиция емес қой басқа құқық органдарының жұмысы көрінет халыққа. Сонда мен айтамын, ойлаймын, болғаны болды, енді қазір дейтін өзі сол сабақты алу керек қой. Жаңа өзіміз мына мемлекет басшысы енді жұма сайын емес, тіпті күн сайын енді үндеу жасап тұрды ғой бізге, тек қана ол уақытта, сол уақытта интернет болған жоқ, сол өзіміз мына ақпарат алып отырдық ғой теледидардан. Өзі сөзін айтып кетті, біздер кемшілік көп шықты. Полицияда енді қазір кішкене басқа дамыту керек, басқаша мына құқық сондай арнайы полициядан өздерін сондай жағдайға дайындау керек. Біздер дейтін 30 жылда енді бәрі көрдік қой, бірақ осындай көп болған жоқ. Мен тек көрдім өзім кезінде 86 жылда ана Жексоқан болды ғой. Мен тек сонда мен сол жерде болып қалдым көргенім көзімде. Енді мына оқия болған, ол дейтін енді ол уақытта тіпті дымда көп өртеген жоқ қой. Вот. Қазір кезде біздің тәуелсіздігіміз арқамызда енді сонда жағдай болып қалып жатыр, жаңа айтып жатыр, провокатордар да болады, бәрі де болады. Ол үшін мына біздің құқық орган, полиция болсын, басқа тіпті ана ұлттық қорғаныс бар қой біздің комитет, кәдімгі солардың да жұмысы керек дұрыс. Тек қана полиция емес. Ол үшін оны жеткізбеу үшін мына КНБ-дің жұмысы қайда? Енді полиция енді болғасын, оны дұрыстап енді да мына заң бойынша өздерінің міндетін атқару тиісті ғой. Ертең олар етпесе біздер айтамыз ғой, қайда жүр ана полиция, неге біздерді қорғамайды, неге ананы сөйтіп тастады? Бірінші біздің мына батыс қазақстан облысында бейбітшілік өтті ғой мына митингтерде. Ол дейді бірінші да жақсы өтті, былай енді тыныш өтті, андай мындай не болған жоқ қой, енді ешкім дымдады өртеген жоқ, дым болған жоқ. Ол дейді бірінші біздің мына тұрғын қалалық облыс тұрғындарының арқасы, халықтың арқасы деп өзі біздің мына әкімді айтып кетті. Енді біздің еліміз қала да батыс қазақстан облысының халығы енді баяғыдан келе жатыр ғой, сондай ақылды, сондай өздері енді қатты айтып кеткені, оның себебі де бар. Бар, кемшілік бар. Біздің мемлекет органда жіберген кемшіліктер бар. Оны өз мойындау керек. Бәрі жаңа айтып кетті, бағасы да көріп жатыр. 50 мыңмен да ақша тұрып жатыр. 162 кісі тек қана біздің байлықпен пайдаланып жатыр. Ол дейтін себебі болған. Халықтың солай неткен шыққаны да дұрыс болар. Бірақ бәрі дұрыстап заң бойынша өту керек. Заң бойынша болмесе, соның мына құқық органның, соның ішінде полицияның жұмысы өте маңызды. Олар ертең қарап тұрса, мынаны дүкенін біреу өлтіріп жатса, ананы біреу өлтіріп жатса, полиция дымда істемесе тағы байланамыз ғой полицияға. Неге сіз дұрыс жұмыс істемейсіз деп. Оларды енді екінші де мен ойлаймын, осы біздің мына құқық орган, соның ішінде полициядың жұмыстары өте сондай профессионалдық болды. Неге десен, енді соның ішінде сондай жағдайда бәрібір қандай болса да кемшілік кетеді. Әлгі айтады ғой, бір әлгі орысша әлгі как бір құмалақ білдіріп сайды ғой. Ондай да болар. Ондай жағдайда біздің мына қоғам дайын болу керек. Сондай араласып жатқанда, сондай кісілердің көтерісі болып жатқанда, иә, полицияның жағында бірдеме де болып қалады. Біздердің мына халықтың жағында да бірдеме болып қалуды, ол дейтін оны ешкім айта алмайды, сұраққа ете алмайды, ондай болмайсын. Болады. Бірақ ол үшін енді қазір кезде мына біздің мемлекет басшысы Тоқаев президент айтып кетті, басқаша қарау керек біздің мына құқық органдарға, дұрыстап дайындалдыру керек біздің мына бар ғой полиция мектептері, әлгі спецназдар бар, тағы басқа отряд специальный значение дейді, тағы бір неме, мен көп түсінбеймін оларды. Соларды дұрыстап дайындату керек, дұрыстап үйрету керек. Бір сөзбен айтқанда спикерлеріміз полицияны күшейту керек деп айтып жатыр. Ортан Жайлыұлы, жалпы сіз енді осы салада 25 жыл еңбек еткен офицер ретінде жалпы бұған не ой қосасыз? Жалпы енді кеше президентіміз де айтты, құқық қорғау саласын жаңғырту керек деп. Дұрыс, көмектесу керек, көтеру керек. Иә, мен мына жаңа маған дейінгі айтып кеткен спикерлерге қосыламын. Бұл жерде осы органда, осы салада қызмет еткеннен кейін, оның сыртынан емес ішінен
көріп отырғаннан кейін, көргеннен кейін, білгеннен кейін менің айтарым, мен бұлай айтар едім. Біріншіден біздің қоғамның әлі бейбіт шеруге шығу мәдениеті төмен. Дұрыс. Бейбіт шерудің не екенін білмейміз біз әлі. Біріншіден, екіншіден сол мәдениетті бейбіт шеруге шақырып, соны бастаған қолбасшы, қолбасшылары ғой, басшылары, бастап барғандары, солардың олардың мана халықты алға итеріп шығаруда, а одан кейінгі сол кездегі бейбіт шеру кезіндегі заң бұзушылықтар, бұзақылықтарға ешқандай жауап бермейді. Осы заңды осы жағынан дұрыстап қарау керек. Оны кәдімгі әлгі ненің қоғамдық тәртіп бұзушы ретінде емес, оған кәдімгі манағы шеруді бастаушы ретінде заң болу керек. Ол манағы жақсы шығарсын, алаңға шыққаннан кейін манағы естімеді, өткізе алмады, жазды, алаңға шыққаннан кейін ол ақыл кеңес ретінде жасалыну керек. Ол халыққа айтылып, билікке жеткетіндей қылып, айтылатындай қылып айтылу керек. Ол манағы алаңға шығып, манағы аузына келгенді айтып, манағы айқайлап балағаттау емес, бір-бірін арандату емес. Вот негізгі осы жердегі ең бірінші осы жерден бастау керек деп ойлаймын. Бұл манағы қазір полицияны күшейтеміз, манағы қарулы күшті күшейтеміз, спецслужбаларды күшейтеміз дегенменен бұл жерде бірінші қоғамның өзін тәрбиелеу керек. Қоғамның өз тәрбиеге әлі мәдениеті төмен. Ондай шеруге шығуға. Сосын мына шетелдің адамдар шеруге шықса қолдарында плакат. Плакаты менен да біздердікі ешқандай плакатта жоқ, да жоқ. Ол жерде шетелдерде манағы шеруге шыққан адамдарды полиция жан жағынан қоршап қорғап жүреді. Арасына манағы нелер арандатушылар кірмесін. Я болмаса оларға да қарсы шығатын қоғам болғасын неше түрлі ой бар. Соларға манағыдай бұзақылық болмас үшін сол шеруге шыққан адамдардың өздерін қорғауға шығады. Ал негізі полицияның ең бірінші шыққан кезде манағы шеруге шыққандарды мына неге алып манағы коробкаға алып қоршап тұратын сондықтан санкция беру керек қой. Рұқсат бермей тұр ғой біздің акиматтар. Ол заңды мана қаралу керек деп тұрмыз ғой. Енді оған беруге заңды беруге рұқсат берудің өзіне мысалы оң қандай ар жағына не болатынын білмейді. Міне кешегі де мысалы рұқсатсыз ақ шықты, ақыр соңында не болды? Жоқ. Жеке бейбіт шеруге шыққан халық шынына келген кезде мын жағында полиция, мынжа ортасында манағы бейбіт шеруге шыққан халық, мына шын ниетімен шыққан халық, мына ол манағы елге қарсы елді төңкереміз, қопарамыз дегеніміз, соның артындағы террористер екеудің ортасында қалған болып қалды. Жоқ, вот вообще мына рұқсат берсе ғой да, сонда несін әлгі кім сұрайды митингте? Солар өздері жауап айтады ғой. Ана ол болды, былтыр ма осы соққан былтыр бір не болды ана Манчук Мәметтің алаңында. Рұқсат берген митинг. Мен сонда қатыстым. Бәрі полиция тұрды дұрыстап, бәрі тұрды, скорый помощь тұрды, пожарный тұрды, ну енді. Өздері бәрі өткізді, плакаттар да болды. Өздерінің ана ұйымдастыру организаторлары бәрін қарап жүрді. Біреулер мас болса шығарып жіберді. Полиция кіріспеді. Біздерде енді кішкене енді қазір жағдайда білмеймін енді дұрыстап осындай жердерлік халық шықсы келсе шықсын. Бірақ дұрыстап бейбітшілік ретінде өткізсін. Мәдениеті керек. Да. Ол қайда? Біздер жоқ қой бізде. Мәдениеті жоқ. Тұрым бірінші рет тек рұқсат берген митингке қатыстым өмірімде. Қайда мәдениет керек не? Митингте болмаса. Жа, полицияға да жақсы еді. Олар біледі. Бір екі жұмада сондай не болады. Дайындайды. Бәрі ответственный әлгі ұйымдастырушы біледі көзімен. Айтады, сен давай дұрыстап қара, шығып шығып мас болмасын, наркомандар болмасын, анау болмас, мынау. Дұрыстап айтыңыз айтатын сөздерді. Манағы біреулері кәгі жазып атырды, дайын болмады деп. Ол манағы шеруге шыққан кезде, олар халықпен соғысуға шыққан ештеңесі жоқ халық. Полиция қызметкерлерінің, құқық қорғау органдарының. Олар манағы көрші манағыдай арандатушылар манағы көрші зданиелерді, я болмаса ескерткіштерді бірдеңелерді бұзбасын, бірдеңе тәртіп бұзушылық болмасын деген ниетпенен шыққан адамдар. Соларға бірінші болып қол жұмсап көтерілген солардың ішіндегі арандатушылар. Оны жасырмай шынын айту керек. Сол жерде мына полиция біздің коллегаларымыз қаншасы таяқ жеді.
Кәдімгі ал оны қазіргі мына неге шығарған кезде айтып кішкене басылып қорқыныш сейілгеннен кейін тағы арандатушылар қайтып шығып манағы халықтың ойын мақсатын манағы полицияға құқық қорғау органдарына қарсы қойып шығарып отыр. Манағы кешегі ғана мына Ағыштап апам айтып кеткен екі басын кесіп домалатып жерге кесіп тастаған екі солдат туралы ешкім ештеңе айтпай қалды. Айтпайды оны я. Көрдіңіз бе? Ал оны енді қарапайым бейбіт халық емес қой оны үйтіп отырған. Бір мародерді нетсе соны айтады ал. Ал мына полиция сотрудигінің темірмен соғып атқанын көрсетті. Оны айтпайды. Ал бір мародерді ұстап алса соны. Екінші мына қоғамның бір жетіспейтін жері құқық қорғау органдарының соның ішінде полицияның өзінің қандай құқығы бар екенін мына тұрған қоғамның өзі білмейді. Сондықтан білмегендіктен манағы тұрған енді тәртіп қорғап тұрған полиция қызметкерлеріне қол жұмсап өздері барып манағы кемсітеді, төмендетеді. Ал ол тұрған сотрудник форма киіп тұрған мен ішіндегісі адам ғой. Оның ішіндегі ол біреудің баласы, біреудің інісі, біреудің қарындасы, қызы, біреудің тіпті болмағанда әкесі, біреудің күйеуі. Оның да намысы бар, ол да азамат бала, ол да азамат жігіт, ол манағы елдің үшін жұмыс істеп тұрған адам. Оның алдында берген анты бар. Анты бар. Елдің алдында берген конституцияны берген анты бар. Ол антын еш уақытта бұза алмайды. Оның басын кессе де антын бұза алмайды ол. Нағыз ер азамат сондай азаматтар болу керек. Осы жерде бір тоқталып өтсек, бағанағы антына адал деп айтсыз ғой. Бір видеоны қосып өтсеңіздер, бағанағы әлеуметтік желіде кең тараған, қазір режиссер экранға береді. Сосын соған бір ой қосарсыздар. Брат, представь, мы начальник, весь народ твой начальник, брат. Тебе один говорит, ты слушаешь, тебя народ просит, ты положил, понимаешь? Сделай так, чтобы было всем правильно. Видишь, тебе один приказал, а мы тебе всем народом просим. Я понимаю, если я... Будь любезен, если ты понимаешь. Ну, я как выйду, да, могу с вами встать. Но сейчас я не могу. Почему? Сейчас не могу. Что тебе мешает? Мешает приказ. Поверь мне, брат, вот этот приказ, который тебе мешает, завтра, когда ты будешь лишним, этот приказ тебя закроет. Ты это понимаешь? Ты это понимаешь? Я поэтому именно среди всех тебе говорю, брат. Я понимаю. Брось! Я понимаю. Тоже не могу. Все сделал. Охота, но не могу. Ты хочешь, но не можешь. Да, приказ есть, приказ. Мына бейне өзіктен көріп тұрғаныңыздай, енді бұйрыққа бағыну әр тәртіп сақшысының борышы. Борышы ол. Иә, мына жігіт нағыз антына адалдығын көрсетіп тұр. Адалдығын. Енді ерсі қылықсыз өзінің міндетін атқарып тұр. Иә, мына бейбіт шеруге келген адамға түсіндіріп, сабырмен, тиянақтылықпен түсіндіріп тұр. Яғни бұл болашақ өсіп келе жатқан, артынан десіп келе жатқан жас полицейлерге үлгі тұтарлық көрініс, да? Мысалы үшін осы жайында не ойлайсыздар жалпы? Бұл жайында енді шынына келген кезде манағы қарапайым халықпенен қарапайым көзбен қараған кезде мына полиция қызметкерлерін айыратын, бөліп тұратын не? Үстіндегі киімі. Формасы. Форма киді. Ол полицейский. Формасын шешті, ол қарапайым кәдімгі сізбен біз сияқты азамат. Оның да өзінің құқығы бар. Ол, значит, өзінің құқығы болғасын, өзінің ойы бар. Мана ол, мана ұнай ма, мана ұнамай ма деген ол ойлауға келген. Ол зомби емес қой. Оны бір нестеп қойған адам боласы қой ол да. Бізде полиция присяга береді ма? Береді неге? Присягасы бар, мана ант берді деп айтып отырмыз ғой. Сол антын ол бұзған жоқ. Манағы тұрған боец мысалы антын бұзған жоқ. Ол манағы өзінің бір келіспейтін жерлері болар. Конечно, ана жерде мыңдаған халықтың арасына санаулы ғана полицейский арасында қалғасын оңды бойы сансаққа жүгіреді ғой кез келген адамның. Ол да сондай болған болар. Ал негізі манағы мен екінші манағы немді мәселемді ары қарай қозғаған кезде мана қоғамға мына құқық қорғау органдарының мана қандай өзінің құқықтары бар, оған қарсы шыққан кезде оның манағы несінде соны қоғамға кеңінен тарату керек. Сосын мына полиция қызметкерлері деп айта берейік, енді құқық қорғау органдарының вообще негізінен қазір бір модаға айналған. Бір адам манағы ұстау алады да соны манағы оның жер жебіріне жетіп бүкіл ненің барлығын мысалы бір адам үшін бәлемай мыңдаған адам қызметкерлерді
Küйе жагат. Küйе жагат. Ол ондай манагы бир карын майды бургумалак бир карын майды чыртет дейди го. Со, ол кумалак кезгиген коомдо да бар. Кезгиген неде мекемелери де бар. Ол кезгиген мана. Он барлыгы бирдей эмес адам. Мисал полиция болгондан кийинде ол башка болсун. Ол дейтин мана әкимдердин өзү санаулу әкимдердин өзү ар түрлү го мисал. Дәл сол сыякты. Ал бул жагынан энди мына бухаралык акпарат аркылы мына кук коргоо органдарынын манагы мен айтып отурган мына кукуктарын эгер сен онун манагы кукугун бузатын болсоң ол сага не истей алат? Мана апайлар айтып отур го, манагы батыста шетелдерде мисалы полициядан эч ким жоламайт, касына не истемейт, бир полицейский кадимге жаткызат турду. Неге десеңиз, онун манагы полициянын кукугун коомго алар дейтин ал бастан дурус жүргүзгөн. Бизде бул жүрмөй калды. Бизде кукугубуз жок эмес, бар. О, бирок ул жүрмөй калды. Бизде жүргүзгөн жок. Эми аны полицияны коом колдогон жок. Аны мүмкүн бийликтер де колдомаган чыгар. Не хате керек эмес болгон булар бул. Мана полициянын мана ошондой неде болуу. Вот сону жүргүзүүбүз керек. Сосын сол полициялардын мана кир мана лаш жерлеринен көрө алардын иштеп аткан кызматтары орана ойдой. Полиция сөзүнө кошумча полициянын жасап жаткан ерлиги жайлы биздин коом аз билет. Себеби жазбайды эч ким аны. Бир жаңагы 100дин ичинде бирөө кате жиберсе, полиция оңбаган деп таратады. Ал өзүнүн басын тигип ерлик жасап атканды мынау гажап болду ау мынау деген азамат деп таратпайды. Мына жакшылыкты көрө алмау, одан кийин кукук жайлы бизде сабатты сабак жүрмейди. Мисалы, кийиш күнү өстөт деген болатын мурун, сосын жумуш орнунда бир нелер жүргүзүп жататын бир тарбия сагаттары сол жерде сенин өзүңдүн кокогун сенин өзүңдүн осы коомдо өмүр сүрөт кандай праван кандай деген жүрмейди бизде. Сонун мектептен окутуу керек. Мына бизде кокок жагынан сабатсыздык. Онун үстүнө китеп окумайбыз, сабатсыздык. Бәринин сол бәринин түбүндө жаткан касиретибиздин сабатсыздык бизин. Биз аны айтып атырбыз. Азыр китеп эмес кой устайтын. Китеп эмес кой балдардын устайтын. Мына телефон сосын неше бале сумдуктарды карайды кой мына телефондон. Бул мына тарбия, улуттук тарбия жок кой бизде. Кечеги балдар ау айналайындар, токтоңдор, мынау ата бабаңдын салып кеткен мынау аэропорту, мынау сонун үйү бузбаңдар деп айтканыңа түшүнөтүн бала калмады кой. Айтпесе өз элинде өзү жүрүп со балдар аспандан түшкөн жок ошол жерде ким дайындаса. Өз элинде өзү кыйратып салды кой. Өз элинде өзү машиналарды жакты, өртөдү, сындырды. Анау бүтүн архив жыйналган Казакстан теле телекомпаниясы түгөл өртөдү кой. Ана музейге кирүү деген жүздөп музейге жарайды ата бабанын аруагы чыгар. Алматыда музей бүтүн Казакстандын жыйган биздин ата бабабыздын соган кирүү деген не сумдук? Ол алар да сол осо элдеги балдар кой. Эндеше эй балам кайда жүрсүң? Уят, ар, намыс, адамгершілік деген сөз бүгін біздің үйде айтылмайды ғой. Үйде айтылмайды. Бесіктен айтылатын нәрсе айтылмайды. Біз осыны қақсандық, біз осыны айттық. Ал оны оқымайды. Жоқ, қайтсаң да ақша тап. Қазір отырып ауылдың баласын қоя береді. Ана қараш, ананың баласын қараш, қымбат машина мінді ақша табады. Сені қойшы. Сосын ол барып көршіден барып шаруа қожалығының малын ұрлап сотталады. Көріп отырмыз ғой оны. Мына бұл тәрбие кетіп қалды. Қоғамның қатыратын ең басты ойлайтын нәрсесі осы. Сосын құқық мәдениеті, құқық сауаты. Осының барлығын мектепке кіргізу керек. Мектепке. Сосын мінекей полицияның ерлігін, адамға жасаған адамның жақсылығын көбірек айтатын бізге мына теледидардан неге осы бір шоуларды жібересіңдер? Мысалы, не теледидардан көретінің Құдайға керегі жоқ. Бір жұлдыздың неше күйеуге тиген, әй айналайындар. Үйдегі баланы тәрбиелейік те мына балаларды. Соның бәрі шулап-шулап біздер шаршадық қой. Міне, сондықтан осындай нәрсенің бәріне түбегейлі өзгеріс керек. Жаңа Қазақстан деп отырғаны бәлкім сол жаңалықты барлық салада бастау керек шығар. Мына полицияңда да, теледидарыңда да, жалпы
жаңа Қазақстанға жаңа нәрсе керек, жаңа жол керек. Менің осы түйгенім осы. Полиция қызметкерлері туралы мана айтып қой, яғни мана Құштап бабамыздың айтқаны өте дұрыс қосылам, мен ойым дәл солай. Шынына келген кезде де мына қазір ана тәрбиемізді бесіктен бастамай біздерге қазір мына кезіндегі бесіктегі балдарымызды 90-шы жылдар тәрбиеден аластап қалды. Сол қазір міне соны қазір енді біз жемісін көріп отырмыз, қандай жеміс екенін енді. Сол қазірдің өзінде мысалы мына құқық полицияның құқық қорғау органдарының манағы қандай құқығы бар екенін халыққа таратып түсіндіре отырып, ол мына негізі полиция дегеннің кім екенін оны мына мектептен бастау керек. Мектепке мына полиция қызметкерлері, тек қана ол полиция қызметкерлерін емес, полиция қызметкерлерінің өзінің күніне істейтін бәленбай жұмысы бар. Тек участковыйдың, өзіміз участковый болған кезде 136 міндеті болды, күнделікті істелінеді. Ойлап қараңыздар, ол қандай міндет, бір участковыйдың мойнындағы тұратын. Ол дейтін манағы ана кездесуге баратын уақытта болмайды. Ол жерге мына біздің ветерандар кеңесі бар ғой мысалы. Бар. Біздер бәрін көрдік. Мысалы, бәрін басымыздан өткіздік. Қай жері қалай? Мысалы, өзіміздің істей алмаған, өзіміздің қате кеткен жерлерімізді мысалы, қазір сол жас келің, жас ұрпақтарға біз басқаша келіп түсіндіріп берердік. Дұрыстап жолына сал. Біз оларды манағы қарсы қоймаймыз ғой еш уақытта. Бұл қалай болатынын, не болатынын. Ал қазір полиция қызметкерлері мысалы кешегі келген лейтенантты жіберсек, оның 5 жыл жұмыс істеді, 4 жыл оқумен өтті, 1 жылдың ішінде оның ешқандай тәжірибесі жоқ. Ол манағы оқушыларға беретін тәрбиесі жоқ, несі жоқ, не дейді, стажы жоқ, тәжірибесі жоқ. Осындай кезде мысалы неге совет ветеранды мысалы пайдалану керек. Мана айтып отыр ғой апай, қанша адам звондады деп. Біздер де звондадық мысалы, біздер де не болды, неге қандай көмек керек. Анау ең бірінші мана пандемия басталған кезде де звондадық. Фейсбукқа да жаздым мысалы өз басымыз. Біздерден көмек керек, қартайып отқан ештеңеміз жоқ. Атам заманнан келе жатқан бір институттың қалып қойғаны. Оны кеше мына Маңғыстаудың елі көрсетті. Мана не ақсақалдар алқасы біз жерде жоқ қазір. Біздің осы Оралда мысалы, ол бар шығар, ол тек қағаз жүзінде қалған. Мына істемей тұр ғой, жұмыс істемей тұр. Ақсақалдар алқасымен кездесу, сөйлесу, ол жоқ қой, қазір өздері біледі. Өздері жастар не біледі? Жастар білмейді десең, саған өзіңе қарсы шауып тұр ғой. Маңғыстауда менің информациям бойынша мана көтеріліп келе жатқан нелерді жастарды сол ақсақалдарды алдарына шығарып, солармен тоқтатқан. Солардың сөзіне Маңғыстау жақта негізінен ақсақалдарды сыйлау, үлкенді сыйлау, олардың өздерінің әрбір ауылдарында мысалы бір ақсақалдары бар, ақыл кеңес сұрап отырады. Сол қалыптасқан. Біздерде басқа Қазақстанның басқа облыстарында, соның ішінде біздің Оралдың өзінде де жоқ ондай. Сол институтты қайтадан көтеру керек. Олардың тәжірибесі бар. Жалпы қоғам өзгерсе, мына ата-бабаның ұлттық тәрбиесі, сосын өзіміздің тарих, содан бастап мына милиция мектебі тек қана әлгі мықты болу, ату, шабу, төбелесу, қолын қайыру, қалай бандитті ұстау, қалай операция, қалай нені одан қосып тағы руханиды оқымаса бізге қиын болады. Хабарымыздың уақыты тәмамдала келді. Енді соңында бір тағы бір суретті көре кетейік. Ол да бағанағы митингтен кейін болған оқиға екен. Бағанағы халықтың ықыласына бөленген суреттердің бірі. Режиссер салып жіберсеңіз. А, иә, осы керемет. Мә. Бала ма? Иә, сарбаз, кішкентай баланы. Иә, иә. Деп тұр. Құшақ бала сауып келіп, сәлем беріп атыр. Иә, сәлем беріп. Бұл да халықтың көп ықыласына бөленген сурет. Осыдан байқайтынымыз енді полиция халықты үрейден гөрі бұны сенімге арту керек деген сияқты әңгіме өрбейді ғой бұл жерден. Енді қорытындылай келсек, қысқа нұсқа түрде өз қорытынды сөздеріңізді айтып өтсеңіздер. Бұл суреттің жүрекке тиетіні кішкентай бала
polisiyanın yerliğin kuru oturup, men polisiya olam deb ösü kerek. Sonda bizim elde korgaushumuz köp bolat. Al kazır balanın özine el korgaysın sen mana otanı korgaysın degen söz az aytılıp tur. Patriotizm osı bisikten balabakşadan bastalsa dürüst bolat. Жана уна сүрөт көрсөттү, сонда Facebook'ta чыкканда бирөө жазган, мына Куртай бала үлкен кишилерден артык акылды болот экен деп. Осы мына жана сүрөт сону айтат. Куртай бала болса да түшүнүп тур, осы киши коргойт бизди деген ана көргөсүн. Мен ойлойм энди биздин полициябыз энди болашакта азыр кезде энди мына биздин мемлекет башчысынын колдоо менен, биз калктын колдоо менен биринчи энди дурустап жумуш деп Енді бізден полициясыз, құқық қорғынсыз, біздер енді елде бола алмаймыз. Осы мен сонда тек қана осындай өзім тілегім осындай. Полицияны күшейту керек. Күшейту, иә. Қорғайтын, егемендігімізді қорғайтын, халықты қорғайтын полиция сотрудигі бірінші. Ол айна былай айтқанда адамның айнасы, тәртіпті көрсететін, заңды қорғайтын, халыққа түсіндіретін де осы полиция қызметкерлері. Полиция не істесе де сыртта Ол қалқа көрініп тұрады. Жақсы істелінсін, жаман жүрсін. Ол қалқа бірінші көрінеді. Неге? Ол айна болып. Да, иә. А енді сыртындағы формасы бар. Сондықтан мына қоғам бірінші түсіну керек. Полицияның қызметін түсіну керек, тәртіпке бағыну керек, сыйлау керек. Сонда ол полиция қызметкерлері де жаңа қоғам отношениесі түзелсе, Олар да жұмыстарын басқаша дүзеп, оң жолға салады деген үміт бар. Сосын енді олардың білесіз берген, әлгі былай айтқанда, бұйрық талқыланбайды, олар орындайды. Антты солай берді, сол анттарына олар берік қай уақытта да. Дұрыс. Болашақта оларға тек денсаулық, жақсылық, амандық жұмыстары алға шапсын дейміз. Енді өзімнің әріптестеріме болашақта әрине мұндай ауыр жағдайларға тап болмаған тілеймін. Оның ішінде қазіргі сол әріптестеріміздің ішінде інілерімізде, балдарымызда жүр. Қайғайсымызда осы күні кеше болған жағдайда өз басым таң атқыздым. Ананы жаңалықтарды тыңдап кәдімгі не болып жатыр, не ойып жатыр, не болды екен деп мана өзім әріптестеріме жаным ашып, жүрегім ауырып отырды. Ұйықтай алмадым. Енді сол президент енді қолдап жатыр ғой. Мана полицияны күшейту керек деп оны ол күшейтілетін жатар. Оны болашақтың еншісінде ғой. Бірден манағы үш күрес алып жазылдың ба деген болмайды. Ол жерде ол қазірдің өзінде қазір кезіген жерде Facebook-та да анда-санда да жазып жатыр. Мана президент бі деп айтты, әлі ештеңе өзгерген жоқ, бәрі бі деп айтты. Ол деген бәрін саралап салмақтамай ол деген ау. Сол мана мына жердегі бір шөмелеші шөп емес қой, мына жерден алып енді ана жерге апарып қойып қоямыз деген. Оның барлығы болашақта келетін, тек мүмкіндік беру керек. Мына мен бірінші айтайын дегенім, қоғамға қазір мына қазіргі бастап атқан саясатқа қыспалық жасамау керек. Оларды қыспақтамау керек, оларға мүмкіндік беру керек. Ол өзі уақытымен келеді. Жайлап Алла амандығын берсе, барлығы орындарында келеді. Иә. Ал енді құқық қорғау органдарында ертең барлығы орнына келіп, дәл бүгін ертең емес, тіпті может осы жарты жылдықта емес, келесі жылға ма, келесі жарты жылдықта ма құқық қорғау органдарында кәдімгі қатты, кәдімгі дұрыстап жолға қойылған аттестация өткізу керек. Ол жерде кешегі мысалы қазірдің өзінде манағы көргенімізде формасын шешкен жоқ қой, бірақ формасын шешкенде сотрудниктер бар. Ана шеруге шыққандардың ішінде мана бұзақылар мен нелерге қосылып кеткендер де бар ғой. Бар, бар. Неден ол мана айқай шудан мана психология сондай болды да, сол жердің сол кездегі аурасы соған ілесіп кетті. Бұл да сондай жағдай. Сондықтан манағы болмасын моральный климат өте мықты болу керек бұл жерде. Кәдімгі тек қана тепсе темір үзетін жігіттер емес, бұл жерде моральдық жағынан мықты болу керек деп жігіттер. Сондай жігіттерді таңдау керек, сондай жігіттерді ішінен іріктеп шығару керек. Сосын манағы қалғандары манағы материалдық, финансылық жағынан қолдаулар үкімет өзі итак айтып жатыр оны.
Rahmet, köp-köp qonaqlar xabarımıza gelip, qatısıp, fikir almasqanlarınızğa. Osımen bugünkü bağdarlamamız tamam. Aman esen jüzdüşkenşe, elimiz tınış, jurtımız aman bolsın.